Әсия Оңайқызы, Ақтөбе қаласының тұрғынымын. Мен осы бүгін 31 тамыз күні өзімнің осы аллергия ауруынан көрген нәтижемді, осы мына GBC компаниясының өнімдерін қолданғаннан бері көрген нәтижемді айтқым келіп отыр. Мен 5-6 жылдан бері аллергиямен қатты азап шектім десем де болады. Мысалы, менің көрсетейін, мінекей, менің осындай түрім осындай болды, мінекей. Мықты азап көрдім кәдімгідей. Қыста да ауыратын едім, жазда да ауыратын едім. Қазір енді осы мына GBC компаниясының өнімдерін пайдаланып, осы көп те пайдаланған жоқпын, бар болғаны 1-2 ай пайдаландым. А менде қазір аллергия тфа-тфа деп айтып қояйын, атымен жоқ десем де болады. Өзімді кәдімгі керемет сезінемін, жеп жеңіл жүремін. Және де осы өнімдерді өзім пайдаланғаннан кейін халыққа да, өзіммен бірге жүрген жұмыстастарыма да, көршілерім деген сияқты бәріне беріп көрсетіп жатырмын, туыстарыма, олар да пайдаланып жүр. Керемет нәтижелер көріп жатыр. Даже мына мужской, ер адамдардың тоникті ішіп простатиттен емделіп, әйел адамдар цистит ауруынан, миомадан емделіп, геморрой емделіп, сөйтіп жазылып жатыр. Сондай әдемі керемет нәтижелер беріп жатыр. Осы бір GBC компаниясының құрушы Асан Сраждиновна үлкен рахмет айтқым келеді. Және де ауырып жүрген өзіміздің Қазақстанның әрбір азаматының жазылып кетуіне тілектеспін. Осы өнімдерді пайдаланып, соған біз аз да болса бір көмегіміз тисін деп осындай айтып отырмын.